берген бұл бақты, өткізбесең құр уақытты, тәтті сәтті сәлем берейін. Сәлем бердім әлемге, сәлем бердім әр елге. Жүректерден жүректерге жол ашқан иман кілті бар сәлемде. Ассалаумалейкум, баршаңызға сәлем болсын. Ассалаумалейкум, жаратқаным жар болсын. Сәлем алейкум. Айналаға ренішім бар менің, жүрегімді өкпелетті әлдегім. Көз жасымды ешбір көзге көрсетпей, ешкім жоқта жылап алар халдемін. Адамдардың барлығы бір-бірінің тағдыры. Біреуді арбадың, алдадың, ал біреудің аяқтардың арманын. Адамдар, неге сонша қатыгезсің адамдар? Біреумен бармадың, қалмадың, неге бұндай қателік таңдадың? Адамдар, неге сонша қатыгезсің адамдар? Ешкім бөгет бола алмайды арманға, көп ойланам жалғыз өзім қалғанда. Өзім мүлдем керек емес жандарды, өміріңнен сызып тастарсаң бармай. Адамдардың барлығы бір-бірінің тағдыры. Жаным сен болсаң қасымда, алға кете берем, баққа жете берем, сынақтан өте берем. Жаным сен болсаң қасымда, теңіз терең емес, еңсем төмен емес, ешкім керек емес. Жаныма жақында ақыл қос ақылға, сен менен басқаны ойлама мақұлма. Жаныма жақында мұңдарға батырма, сен менің бақытым, сен махаббатымда. Жаным мен болсам қасыңда, жылап жалықпайсың, мұңнан қорықпайсың, мүлде жалықпайсың. Жаным мен болсам қасыңда, баққа жақындайсың, көп қиындықтарға басты қатырмайсың. Жаныма жақында ақыл қос ақылға, сен менен басқаны ойлама мақұлма. Жаныма жақында мұңдарға батырма, сен менің бақытым, сен махаббатымда.
Ömür sürünü kömeksiz kürsünü Kaşamar ettartqa şegini Ömür tüsünü Ömür jügünü Ağına qarsattın başı görü Angarmaymiz ömürdün ötüp жатқаны Tыңдамаймыз ешкімнің де айтқаны Өмірде қолай қателесеміз талай Үйрендік бәрін бұл өмір осылай Талпынып тынбай арманға қарай Өмір ол сапар кетпейтін шалғай Бәріне сені өмір үйретеді Әрбір күтпеген күндерге ертеңгі Өмір өзгеру, өмір кездесу Өмір айрылу мен қосу Аңғармаймыз өмірдің өтіп жатқанын Тыңдамаймыз ешкімнің де айтқанын Өмірде құлай қателесеміз талай Үйрендік бәрін бұл өмір осылай Талпынып тынбай арманға қарай Өмір ол сапар кететін шалғай Аңғармаймыз өмірдің өтіп жатқанын Тыңдамаймыз ешкімнің де айтқанын Өмірде қолай қателесеміз талай Үйрендік бәрін бұл өмір осылай Талпынып тынбай арманға қарай Өмір ол сапар кететін шалғай Өмірде қолай қателесеміз талай Үйрендік бәрін бұл өмір осылай Арман құсым қалықтайды көгінде Неге келдім мен, не істеп жүрмін мен бұл өмірде Белгілі бір орным бар ма өмірде Ойланамын мен, толғанамын мен Келем арқалап арманымды Берерім бар ма, өмірден аларым бар ма Арайлы алтын таңдарымды көруім керек Жанарым барда, жаратқан Алла Өзекті жанған көмегім бар ма Жетелі тек алған жаратқан Алла Жақсылық қана жеткізген таңға Арман құсым қанаттарын қағады Қайда самған, қай жаққа ұшып барады Қайдан барып бақытын ол табады Сырлай беремін, жырлай берем Мен келем арқалап арманымды Берерім бар ма, өмірден аларым бар ма Арайлы алтын таңдарымды көруім керек Жанарым барда, жаратқан Алла Өмірлер дос болып кеткен. Олардың баршасының басын қостырып, осы бір шаңырақтың ішінен дастархан жайып, сіздерге бір құрмет көрсетсек деген ниетте енді жақсы бір жетістіктерге жетсек деп жатыр ғой. Дегенмен өзінің сұлулық салонын ашып, бұйырса енді өзінің кәсібінің бастамасын бастап, фундаментін қойып жатыр. Сонымен қатар тұспа-тұс енді осы мұсылмандық қабылдап, Елжан деген баласы жігіт болып жатыр. Ол да құтты болсын деп, сүндет той да құтты болсын деп.
Елжан дейді жігітті ол осы жігіттер қатарына қосылып жатыр екен дегенмен енді баршасына құтты болғай, жақсы тілектерімізді, жақсы баталарымызды баршасына арнап отырайық. Енді қашанда жанрымен жеу көреді, батамен жеу көреді дейді. Бұл енді алғаш рет келіп отыр. Біздер де осы өмірдегі достардың біріміз. Дегенмен енді осы дастарханды Ақбекпен өзінің ата-анасы бүгінгі күні өздерімен болсын деп қонақ шақырды. Құрмет көрсетіп жатқандарыңызға көп рахмет. Қош келдіңіз деймін. Үй жағымызда күшті еңбекші боласың, сол атап жіберейін деп көп рахмет айтамын. Үй жағымыз былтыр тұрғаннан құтылып өтіп енді үй жағынан қош келдіңіз деймін енді. Қонақтар, қош келдіңіз. Көргеніме өте қуаныштымын. Осы қызымды сыйлап, айтқан сөзін жерге тастамай, уақыттарын бөліп айтып, бүгін сенбі, енді той күні, сол дегенмен де жиналып келгенімізге қуаныштымын енді. Енді осы бүгін Райгүлдің атап өткен тойы дегендей, ол сүндет той, Елжан біздің сүндетке отырғызып, ер азамат қылып, болашақта дені сау болып, еліміздің сыйлы, білімді азаматы болсын, анасының қорғанышы болсын, қанаты болсын. Ал сіздерге баршаңызға рахмет. Сен өзің ниетің таза аппақ жасың ба тұрғанда ар жағында ештеңе жоқ. Аман жүр. Көрінген балалардың қызығына бөлеміз. Ата-анаң аман болсын. Әрқашанда дастархан жақсыны қатып қойған жайла берсін. Жақсылық бола берсін. Бәріміз де алла жақта болайық. Бәрі құтты болсын. Ал енді жаным сен осы балдарыңның қызығын көр енді. Сондай жақсылық көруге лайықты баласың. Ал осы кімнің Райгүлдің мама папалары сіздерді жақсы, еңбекқор, сүйкімді сондай қыз тәрбиелепсіздер. Жақсы бала осы көріп тұрамыз, сыйласамыз, өзін сыйлата білетін де бала өзі Райгүл енді. Дендеріңіз сау болсын, сіздердің осындай балдарыңыздың қызығын көріңіз, інім бар деп, сол бала інісі ер жетсін, оқуын аман сау бітірсін. Ал енді Райгүл кішкентайларың ер жетіп, сені қуантып, тек осы балдарының қызығын көр, осы жерде үлкен, жақсы, өзіңнің жақын деген азаматтар, азаматшалар бар екен. Жаңа Раушанбек ағам деп атсың, осы үйдегі еңбегісің деп. Сізге де үлкен рахмет. Мынандай екінші папам деп жатыр, сізде қандай жақсы атақ алып жатсыз. Папа деген сөздері жақсы ғой енді. Ол сол қамқорлап жатсыз. Олда Өмірімізде жол ұзар, үнсіз шамаласқан. Бара жатқан заманда байқамайды уақыт. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Бара жатқан заманда байқамайды уақыт. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Бірге дейік, бірге. Өзіме барыстым, онда барыстым. Жайнаған гүлде тұрдың сен, жағада тұрдың сен. Жазылы күлгіңде қайдасың бұл күнде. Сенізде барғаным, сыр бойын шарладым. Сенізде барғаным, жол жапқан
кешікпесе қазақ боламыз ба дегендей. Ал рахмет, мені әндетіп отырайық, тексетіп отырайық деп жатқанымыз ғой. Дегенмен енді кішкене акустикасы келмей жатыр, жаңа үй ғой, кішкене жаңғырық бар сияқты үйдің ішінде. Ал иесі кірсін дейді ғой, үйдің иесі кірсін, сосын үйдің ішінің акустикасы бәрі жақсы болады. Ал дегенмен енді бәріміз де ауылдан шықтық қой. Жаңа енді өздеріңіз айтқандай, Шыңберген ағамыз айтқандай, ауылдан көшсең көшкелі, қалада өлі өспейді. Ауылдан адам көшкенмен, адамнан ауыл көшпейді дейді. Сондықтан да енді өзіміз балалардың болашағында қалаға көштік те, ауылымыз сол атауымен қалып жатады. Сондықтан да енді ауылға деген бара алмай жүрген халқымыз болуы мүмкін. Бір тойда осыны айтып қалсам, бір әжеміз келіп көзіне жас алып, ой, мен көркіме бардағы бар, 15 жыл болды деп келіп тұр ғой жаңағы. Сондықтан да ауылға барамын деп бір әдет жіберейік дейміз. Бәріміз сөйлеген. Жіберем ғой. Ал кішкене жібер. Үйдің кішкене сапасын тексерейік, тіршілік бере ма, бермей ма деген жаңа қоныс той сияқты ғой. Ал кел. Ал, кел. Жол жүрген бүгін, тағы да бүгін жол жүрген. Ел жаққа барам, жүрегім елден елшіден. Ауылдың суы, ауылдың буы сақыр. Күймін тірлікте, дүрбен жолдары шашақты. Ел жаққа аңқылдайдылар, қарамайдылар басоқай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбақтай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбақтай. Жол жүрген бүгін, бармасаң елге болмайды. Намысындасаң, тілеймін елге маңдайды. Еш жақындарым аттанып кеткен келмеске. Көз көргендерім азайып қапты сол қайғым. Оралға барам, бәрі де туыс ел жаққа. Аңқылдайдылар, қарамайдылар басоқай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбақтай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбақтай. Ал осылай қошып көріп болса, ауылымыз көркейе берсін. Көктем ауылдарында қойған болсын. Ауылға барам, бәрі де туыс ел жаққа. Аңқылдайдылар, қарамайдылар басоқай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбақтай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбақтай. кезінде жұмыстас болған боласың ғой. Көп рахмет енді. Достарыңмен танысып алдым. Енді осы дастарханды жастыққа жайылсын. Өсіп жатқан малдардың қызығын көре бер, тек соның қызығынан бөлене бер. Жұмыста табысы жемісті бол. Сол ойлаған арманыңа жет. Енді
конечно, оңай емес. Бәрін түсінеміз енді. Жұмыста неде бәрі оңайлықпен берілмейді ғой енді. Ол өте күш керек, молодец. Енді екеуміз радиотымыз таныс таппай. Таксиде әкеліп солай танысып кетті, жолдан қосылған дос деп айтады ғой. Қарындасым болып кетті. Ол мен аға деп сөйлейді. Бір телефон соғып дейді, әңгіме айтып. Жақсы сөйлесіп кетті. Танысып жағынан болсын. Көп рахмет енді. Шақырып алсын бірге бол деп. Алла разы болсын енді. Осы отырған бәрін танысқан қуанышым өте. Алла екінен бар нәрсесін асамызға. Өмірдің базарында Алла назарында жүрген. Бір дастархан жасыққа жайылсын. Көп рахмет енді. Сізге де рахмет. Шақырып отқаныңызға. Азамат бол. Амандық қандай, атаңда әжең қуандай. Рахмет айтты, рахмет. Бұйырса, сол мектепке барып, мектептен бітіріп, оқуларын біткезіп, үйлендіріп отырыңыз. Сізге жеткесін, мына папаңыз, мамаңыз сау болсын, қасыңызда бірге болсын. Біздер сол қолымыздан келгенше көмегіміз болса, сол сыйластығымыз болсын. Amma денсаулық болсын. Ne namaz басқа. Рахмет де. Неге ойламайсыңдар деп айтады. Біздерге бұл телефон керек, машина керек. Әйде күлемін. Сабағында бестер оқып. Мисалшылар бере білем. Анау ер азаматтан да мықтысың, шынымды айтайын. Енді сенің де өз өмірің, тағдырың бар, бағың ашылсын, алға қарай деп айтамын. Елімнің өте жақсы балдар, сәлемі түзеу, сәлем берді деп кіреді келгенде. Мен енді өзімді таныстырып өтейін. Бейіндер районының Бөдене деген ауылынан Олым Сақау Шергеш деген арабы Саңғалында мықты қыз депті жаңағыдай. Район сияқты мықты қыздар көп болсын. Не айтам? Бәріміздің басы денсаулық болса, бәріміздің қол жеткіземіз деп ойлаймын. Деніміз сау болсын. Балаларымыздың қызығын көріп, балалар біздің қызығымызды Zorladay
табысты болсын, ақша молынан болсын, денсаулық болсын, бәріміздің дендеріңіз сау болып, осындай тек тойда жүре береміз. Рахмет. Біздер Райгүлге ремонт жасадық алдында. Райгүлге өзіміздің сынымыз деп өтті. Сонымен мама папасы отырған екен. Қызыңыз жақсы, тәрбиені жақсы берген екен. Сіз біздігі күшті, жақсы мінезі жақсы, туран-тұшан жақсы, еруқада жақсы. Өзіміз үйге кеттік. Бір ай жұмыс жасадық осы жерде. Олардың баламға мұсылман қылатыр екенсіз. Мұсылманшылық деген енді өзіміздің атамыз заманнан келатырған. Құтты болсын осы мұсылманшылығы. Алдыңыз аман жүрсін азаматыңыз. Сіздер амалыңыз Райгүл аман жүрсін. Сіз біздеріміз күшті болсын, алып күшіміз үлкен болсын. Райгүлмен бір ай тұрдық осы үйде. Өзіміз сіңліңізде болып қалды. Сіздер апарат әкеледі. Жақсы мінезі қызыңыздың. Рахмет сізге де. Папасы, мамасы жақсы тәрбие берген екенсіз. Әйтеуір барынша пісіріп, етті асы, ішің жең деп. Мен адам қолынан келе бермей түрлі салаттар істеп берді. Сонда балаңыздың өмір ұзақ болсын, алдың сау ойнап күліп жүрсін. Оқуға кірген нелерге отыра береміз деп мамал қолдарында. Біздің енді өзіміздің бір 5 күндік дүние дейді ғой бұл. Нағыз дүние ояқта дейді негізі. Осы дүниеде әйтеуір балаларды қамалға келдіріп, үйлендіріп, үй жайлы қылып, вазифаңыздан құтылып жатыр екенсіздер. Райгүл молодец, һәм еркек, һәм әйел болып семьяны сүйреп жатыр, көріп жатырмыз бәрін. Сағыңыз аман жүрсін, дәулетіңіз қайтпасын, бақытыңыз шатпасын, шаңырағыңыз биік болсын, денсаулығыңыз мықты болсын, көрген жерде сәлеміз түзу болсын. Біздер басқа елден келіп істеп жатырмыз, барлық адамды көріп жатырмыз, кім қалай. Мен ішінде бізге ұнап қалған Райгүл қай жерде жүрсек тауып барады, апа қаяқтасыз. Әркім сыйлағанның қолы дейді ғой. Әйтеуір адамгершілігі жақсы, енді көргеніміз айтамыз ғой. Олар молодец, сол баламыз мұсылман қылып жатқан екенсіз. Алдыңызда аман жүрсін. Біздердің вазифамыз ұлды ұяға, қызы қияға қондыру. Менің бір бала бір қызым бар. Қызым күйеуде, балам 92, мұнда жұмыс жасайды, такси, машина беріп қойып балама, границаға қатынайды. Бәріміздің вазифамыз сол. Мен бұйырса келіп сөйледім. Жетіп тұрмын. Олар Райгүл аман бол, алдыңда аман болсын, осы екі азамат балаларың. Өсіріп, қамалға келдіріп, вазифаңнан құтылып, әрқайсысына шаңырақ қойып беріп. Солардың қызығын көргенсең, алдыңда аман жүріп. Не ойлаймыз сол? Сол балалардың қызығын көре бер. Мама, папаммен бірге, рахмет, мамам бар, папам бар деп айтады, бізге мақтайды. Мамам ет жіберіп жатыр, папам ет жіберіп жатыр деп. Бізге ет беріп жібереді, алып кетіңдер бұл жаққа деп. Сол болады, құтты болсын, мұсылманшылық деген жақсы ғой. Өзіміздің бұрынғы заманның несі. Сол отырған қара көздермен үйлерде той болсын, шаңырағыңыз биік болсын. Танысқанымыздың алды болсын, көргеніміз қой болсын, көргеніміз той болсын, жегеніміз қой болсын. Осы танысқанымыз, мен атым Гулия, бұл аты Рая. Болды. Мықты болсын, үлкен азамат болып жатыр. Саған не айтам, саған тек қана жақсылық, рахмет. Осы Атырауда жүргенде алыстан келдің ғой, жалғызсың ғой деп әйтеуір сіздердің алып келген ниеттеріңізді маған да әкеліп береді. Бәрін таратады бұл. Не жақсы бәрін әкеліп береді. Рахмет, досым ғой. Бөлісіп апа, сіздерге рахмет. Тек қана жақсылық болсын, дастархандарыңыз мол болсын. Тек жақсылықта ғана кездесе беріңіздер. Жұмысыңа табыс, үйіңе береке, молшылық. Әрқашанда күліп ойнап, ата-ананың алдында күліп ойнап жүре бер. Рахмет сіздерге. Бәріне қосыламын. Алжас енді құрметті қонақтар, құрметті болушы Райгүл досымыздың ата-анасы, өмірдегі достары дейміз, жолда кезіккен достар, бәріміз сол жолда жүре барып кездесіп жатырмыз ғой. Бүгін енді осылай шаңыраққа шақырып, дастарханға орналастырып, бәрімізді дастарханда дәмдес болып жатыр екен. Енді бір көргеніміз, екі көрген тасып бір көріп жатыр. Ертең көшеден жолдан көріп қалып танымай алып жатсақ, бірімізге есімізге салып жүрейік, осылайда бір жиында бас қостық дегендей.
Бәрімізге де ең басты байлық денсаулық болсын. Бұл енді бірінші бір себептер жаңағы кішкентай Елжанның сүндет түйілуі деп жатырмыз. Ол да құтты болсын дейміз, енді үлкен азамат болсын, Туран екеуі аман болсын. Райгүл, шаңырағың құтты болсын дейміз. Балаларың аман болып, аман жүрсін, айналаңда дос жарандарың көбейе берсін. Ата-аналарыңыз аман болсын дейміз. Шүкір, бақытсыз ауылда да айтады, мен папам бар, мамам бар деп. Айтамын, ол шүкірсің ғой деп. Бізде ол үлкен кісілер жоқ, ата-анамыздың бәрі енді мына мен көп адам сұраса айтып жатамын, қола бағат жағына қарай кетіп қалды деп жаңағы. Өмірден ерте кетіп қалды ата-анамыз, бірақ шүкір енді артында ізі бар, орынбасарлар бар айтып. Ал енді осы жерден үлкен апаларымыз бар, ағаларымыз бар, сіздер бар. Сіздерге де кәсіптеріңізге береке берсін дейміз. Тек жақсылықпен келсек, еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын дейміз. Қуаныш дейді, досым бар деп естейтін бүгін маған көріп танысып жатырмын. Қуаныштымын. Бұйыртса жақсылықта осылай кездесе берейік, атырауда болсаң мен де атырауда осы жердеміз. Сол айтатыным енді. Тек әр шаңырақта жақсылыққа жайылсын дастарханымыз. Елдеріміз сау болсын, ең басты байлық. Денсаулық болса бәрі болады дейді, ақша да бәрі болады. Басты байлық денсаулық. Көп жерде жаңағыдай ораза тұтып жатқан кезде біреу Құдайдан сұрап, Құдай береді дейді. Мен тек Құдайда бұрын айтатын, мен тек денсаулық сұрай беремін. Қалған ешке керісі жоқ. Денсаулық болса бәрі болады. Аман болыңдар, аман жүргеніміз. Сіз де енді жолда жүрсіз, бұйырса жолаушы болып тұрып қалып жатармыз. Аман болыңыз. Үлкен жолға жүреді екенсіз, жолыңыз болсын. Сізге де ағаш шебері дейді, сіздер үйдің шеберлері, сіздер жаңағыдай халыққа қызмет көрсету орталығы деп айтылады негізі барлығы. Соған деген сияқты ғой негізі жазылған кезде айтылған кезде халыққа қызмет көрсету орталығы деп айтылады екен. Сол халыққа қызмет көрсетіп жүре берейік, абыроймен. Ал аман болайық, сіздер де аман жүріңіздер, Алла бақыт берсін. Қалай кездесеміз, бұйырса кездесіп деген осы жерге кішкентай бар, үйде келе алмайды, шыға алмады. Бес баланың әкесіміз, үлкен бала, біздің үйде төрт қызым бар, күні кеше кішкентайлар болып еді. Сол кішкентайды оларға алды да тек кездестік бір апта бұрын. Қазір отбасылық өзіміздің парикмахерскілік болып отыр. Мен бастап шаш кететтім, келіншегім барып шаш қояды, қызым барып шашын кететті. Сөйтіп жайлар тек отбасылық болып. Енді ана балам айтып жүрсе, ана мастерді тастап шақырып кетеді, жақсы қияды. Өзі айлаты мастері бар екен. Құтты болсын, қуаныштымыз Райгүл. Аман болыңдар. Бір өлең айтып Райгүлдің шаш қиғаннан бастап тырнақ жасайды, андай сурет жасайды, андай сурет салады. Жоқ, тырнағымыз жоқ енді. Қайтып еді. Ертең кел, ертең кел. Тырнақ жалыста кірпік жақсы жүріп ма дейсің. Иә, жақсы ол. сегіз қырлы бір сыры.
өзекті жанға көмегім бар ма